Сәлем, сәлем оқушылар, барлықтарына сәлем. Қалдарың қалай? Даусым естіліп тұр ма? Даусым естіліп тұрса, я естіліп тұр деп жазып жібере қойыңдар. Қана жақты бір жетсем алайын. Так, сәлеметсіз бе дейді Назерке, Аяжан, сәлем-сәлем, Куксбойс, я дейді Бекар, Сайғаным сәлеметсіз бе дейді, естіліп тұр дейді Асема, сәлеметсіз бе дейді. Жақсы, барлықтарына сәлем, бүгінгі біздің қаңтар ұбытысы бойынша эфирімізге қош келдіңдер. Бүгін өздерің үшін бір керекті, пайдалы, қажетті білім аласыңдар деген ойдамын. Сондықтан барлықтарыңа сәттілік, біз қазір осы қаңтар ұбытысына келген біраз есептерді сендермен талдайтын боламыз. Шығарылу жолын барлығын толықтай түсіндіріп өтуге тырысамын. Так, пока бізде 15 оқушы отыр екен. Я деп жазып қойып, естіліп жатыр деп Жаннұр, Фатима жақсы, хош келіп жатсыңдар. Қазір 19:05-ке дейін тағы 2 минут күтейік, кішкене оқушылар қосылып алсын, 5 минут. Одан кейін уже эфирімізді бастап кетеміз. Жақсы? Кішкене күте тұрайық. Оған дейін қаңтар ұбытысын тапсырып шыққандар бар ма уже араларында? Или енді тапсырайын деп жатсыңдар ма? Қай уақытта тапсырасыңдар, қай күні? Жаза кетіндер, мүмкін бір уақытта тапсырып қалатындарыңды комментариядан бір-бірлерінде тауып қаларсыңдар, оқушылар. Сәлеметсіз бе, Ислам, қайырлы кеш дейді, Бекасыл, сәлем, Ислам, Бекарыс. Аха. Так, эфир сақталады ма дейді Ислам. Оны пока білмедім, мен қазір Мегамаз ұжымдағы кісілермен ақылдасайын, я, олар қалай айтады, солай болады. Егер сақтау керек болатын болса, онда сақтаймыз. Или сақталынбайды. Сәлеметсіз бе деді Жаслан. Сәлем, Жаслан. Аха, Бегарс енді тапсырамыз дейді. Дамир тоже енді тапсырамын дейді. Бегарс 9-шы ақпанда тапсырамын дейді. Алмат, сәлем, қалың қалай? Асем 2-ші айдың 9-ында, а как раз Бегарс, Асем 1-ші тапсырады екенсіңдер, я? Ол болсын, кіріп жатыр екен, сәлем, ол болсын. Для любителей дарам дейді. Эфир сақталады ма дейді. Тоже жаңа айтып өткендей, пока точно айта алмаймын, я? Аяжан 2-ші айдың 16-сы тапсырады екен. Жақсы. Аха. Мен 15-ті тапсырамын дейді Алмат. То есть, ақпанның 15-інде, да, Алмат, қателеспесем. Мхм. Жақсы, пока уже 20-ға жиналып қалыппыз. Енді тапсырамын 14 февральдің дейді ол болсын. Сәлеметсіз бе дейді Раббани Муса, сәлем Муса. Аха. Для любителей дурам 18-ші ақпан екен. Жақсы. Так, уже 20-ға адам оқушы жиналып қалыпты, я? Көп кешіктірмей ұбытымызды бастай берейік. Бүгін өздерің білесіңдер, я, бізге пока қолымызға түскен, бізде бар жаңа қаңтар ұбытысына келген материалдар бойынша сендермен біздің бүгінгі басты мақсатымыз ұбытын талдау жүргізу, я, химия бойынша ұбыт есептерін талдау. Давайте онда кеттік, бірінші есептерден бастайық. Бірінші мынандай сұрақ. Сыртқы деңгейдегі электрон саны арту ретімен орналасқан элементтер қатары дейді. Ол үшін бізге Менделеев кестесі керек болады, я? Мына жерде Менделеев кестесі бар. Қарасаңдар, сыртқы деңгейдегі электрон сандары деп отырғанымыз, ол жаңағы элемент атомының ең соңғы сыртқы қабатында неше электрон бар екендігін көрсетеді, я? Егер мысалы элементіміз бізде бірінші топта орналасқан болатын болса, онда бұлардың ең соңғы сыртқы электрондық қабаттарында бір электрон орналасады. Егер екінші топтың орналасқан элемент болса, онда соңғы электрондық қабатында 2 электрон. Үшінші топтың элементі болса, соңғы қабатында 3 электрон деген сияқты осылай артып отырады. Енді бізге берілген жауаптарды қарайық. Электрон сыртқы деңгейдегі электрон саны артуы ретімен орналасқан элементтер қатары дейді. Яғни бізде дұрыс жауап болу үшін 1-ші, 2-ші, 3-ші элемент или 2, 3, 4-ші элемент деген сияқты осындай топтардағы элементтер орналасу керек. 1-ші А жауабын қарайық. Литий, бериллий, бор. Біз қарайтын болсақ, литий бізде 1-ші топтың элементі, бериллий 2-ші топтың элементі, бор 3-ші топтың элементі. Демек, литий ядросының сыртында ең соңғы электрондық қабатында литийда 1 электрон, бізде бериллиімізде 2 электрон және де борымызда 3 электрон, себебі олар как раз сәйкесінше 1 екінші, үшінші топтарда орналасқаны үшін. Олай болса, бізге как раз А жауабы дұрыс жауапқа сәйкес келеді екен.
Енді келесі выжоғам қарайық. Азот, көміртек, кальций. Қараймыз, азотымыз 5-ші топ, көміртегіміз 4-ші топ, кальцийіміз 2-ші топ. Ол дұрыс емес, себебі бізге өсу реті керек, е? Арту реті бойынша. Сутек, берилий, алюминийді қарайық. Сутек 1-ші топ, берилий 2-ші топ, алюминий 3-ші топ. 1-ші, 2-ші, 3-ші. Яғни дұрыс бағытта өседі екен. Келесі, азот, фосфор, мышьяк дейді, е? Азот, фосфор, мышьяк. Үшеуде 5-ші топтың элементтері сәйкесінше қандай? Үшеуінің де соңғы электрондық қабатында 5 электрон бар деген сөз. Үшеу тоже өзара тең. Келесі, бор, азот, фтор дейді, қараймыз. Бормыз 3-ші топта орналасқан, азот 5-ші топта, фтор 7-ші топта орналасқан. Демек, бұларда тоже 3, 5, 7, яғни соңғы қабатындағы электрон сандар не істеген? Арту ретімен орналасқан. Демек, бізде е жауабыда дұрыс жауапқа сәйкес келеді екен. Қалған жауаптарды өздерің тексеріп көрсеңдер болады. Мысалға, бор 3-ші топ, алюминий тоже 3-ші топ, кальций 2-ші топ, дұрыс емес. Алюминий 3-ші топ, магний 2-ші топ, натрий 1-ші топ, бұлар да дұрыс емес. Оттек жаңағы 6-ші топ, күкірт 6-ші топ, селен 6-ші топ. Яғни қалған жауаптардың ешқайсысы дұрыс емес екен, иә? Қарап тұрсаңдар, өте қатты элементарный сұрақ, бірақ не істеу керек? Бұны тоже дұрыс жауап беру үшін, яғни үш жауапқа да бірдей дұрыс жауап беріп, толық 2 балл алу үшін әрине Менделеев таблицасымен жұмыс жасап білу керек екен, иә? Көп оқушылар Менделеев таблицасын, ой, білем, оңай, easy, прям қатырам деп айтады, а на самом деле осылай тестта келген кезде кішкене тупить етіп қалуға болады, яғни еске түсіре алмай қалуларыңа болады деген сияқты. Сондықтан ондай жағдайларды болдырмас үшін шама бар каждый информацияны оқыған кезде шама бар түсініп алуға тырысыңдар. Тупа жаттап алуға болатын материалдар бар кейбір, и кейбір материалдар бар, которые вообще жаттап алуға болмайтын. То есть түсініп алу керек. Или кейбір материалдар бар, түсініп алу керек, еще оны жаттап алу керек деген сияқты. Сондықтан міндетті түрде шама бар түсініп алуға тырысыңдар, иә, барлық өткен нәрселеріңді. Так, мен қазір комментарийге бір қарап қояйын. Так, мына жақта ОБТ күндерін жазып жатыр екен барлық қаңтар ОБТ-сы. Слив сұрақтары талдайсыз ба, деділ болсын. Иә, осы қаңтар ОБТ-сының сұрақтары. Апай, химия формулары қалай тиімді пайдалануға болады, сол туралы айтасыз ба, дейді. Қалай тиімді пайдалануға болады емес, қалай тиімді жаттауға болады, иә, потому что пайдалана аласыңдар сендер оны только тогда, когда сендерден сұрап тұр именно сол нәрсені. А сендерден сұрамаса оны пайдалана алмайсыңдар ғой. Жалпы так, мен Дики Данияр Дарабуз дейді, Мики FF дейді, Алматы е деп жазып қойыпты. Жақсы. Так, қазір мен сіздерге тесттерді түсіндіріп жатқан кезде, егер түсінбеген жерлерім болса, сразу комментарияға жазып отырсаңдар болады, түсінен түсіндіріп отырға тырысамын, иә? Енді давайте ары қарай көшейік. Есебімізге былай дейді. 10% қоспасы бар 200 грамм кремнеземді магний оксидімен қосып қыздырғанда түзілетін, мына жерде силикат болу керек. Мен кеше сендерге жаңағы оқушылардың түсірген фотолары өте қаттандай не болды ғой. Түсініксіз көргенде дұрыс көрінбейтін болған үшін арнаулы сендерге бола қолмен теріп қойдым, иә, бұл сұрақтардың бәрін. Сол кезде кеше түнде отырып тергенмін, мына жер кішкене қате кетіп қалып, силикат болу керек. Силикаттың массасы. Енді қарағандар, кремнезем. Кремнезем деп отырғанымыз, ол бізде кремний оксиді. Я, силициум О2. Оған қосамыз магний оксидімен дейді. Магний О. Дұрыс па? Реакцияға түсіреміз. Реакция нәтижесінде бізде биметал оксиді мен метал оксиді реакцияға түскен кезде, яғни қышқылдық оксид пен негізгі оксид нәтижесінде бізде тұз түзіледі. Бұл кезде түзілетін тұзымыз бізде магний силициум О3. Магний силикаты түзіледі. Енді осы түзілген силикаттың массасын табу керек. Х грамм, осыны есептеуіміз керек. Бізге айтады, бастапқы кремнеземіміз массасы 200 грамм болғанымен, оның 10%-ы қоспа. Яғни кремнеземге тиесілі емес басқа бір масса. Басқа бір тастың, басқа бір қоқым, басқа да заттардың массасы болуы мүмкін. Не? Онда олай болатын болса, біз таза реакцияға түсетін бізде кремнезем ғой, силициум О2. Сол үшін оған ғана, өзіне ғана тиесілі массаны тауып аламыз. Яғни 200 граммыз бізде 100% болатын болса, таза кремнеземге тиесілі 90%-дегі кремнеземнің массасы қанша? Х грамм. Осыдан х-іміз тең болады. 200 көбейтілген 90 бөлінген 100-ге. Қысқарады, иә, 2, 2, 9, 18, сонда 180 грамм. Яғни таза реакцияға түсетін кремний оксидінің массасын 180 грамм екен біз есептеп алдық. Ары қарай есептеу оңай, иә, мына жерде кремний оксидінің молекулалық массасы, мына жерде магний силикатының молекулалық массасы. Қазір мен калькулятор ашайын. Кремний 28, оттек 32, мына жерде кремний силикатының молекулалық массасы 60 грамм, магний силикатынікі, кремний оксидінікі 60 грамм, және де магний силикатынікі, магний 24, қосылған кремний 28, қосылған оттек 48, сонда 100 грамм екен. Осыдан есептейік. Енді 2 грамм магний силициум О3 деп отырғанымыз тең болады. 180 көбейтілген 100 бөлінген
60-ға, я? 60 пен 180 3-ке қысқарады. Сонда бізде қанша? 300 грамм. Яғни, сы жауабы бізде как раз дұрыс жауапқа сәйкес келеді екен деп айтамыз екен. Түсінікті? Есеп қиын емес, я, жалпы? Так, мен қаз комментарларында бір қарап шығайын. Сәлемет себе дейді баға, сәлем баға. Сәлемет себе дейді құралай, сәлем, ақниет, сәлем, бізде бағдаулет, тұлпан, алмат, ұжысы деп жауаптарын жазып жатыр екен. Жақсы, молодцы. Онда пака сұрақ жоқ болса, арғарай жалғастырайық. Келесі мынанда дейді. Сыртқы деңгейдегі электрон саны арту ретімен орналасқан элементтер қатары дейді. Тура жаңағы сұрақ екен, я, мынау уже екінші рет қайталанып тұр. Жаңағыдан білесіңдер, бізде литий, берилли, бор болды, сосын бор, азот, фтор болды, және де қайсысы болды? Сутек, берилли, алюминий үш жауап болған болатын, я, қайталанып тұр екен сұрағыңыз. Келесі, калий фосфаты гидролизінің бір сатысы кезіндегі толық және қысқартылған иондық теңдерінде коэффициенттерінің қосындысы. Калий фосфаты, калий 3, ПО 4, я, гидролизі десе су қосамыз. Енді бұл жерде білесіңдер, я, бізде фосфатымыз 3 валентті, калиіміз 1 валентті болғандықтан формула калий 3 ПО 4 болады. Сәйкесінше гидролизіде оның 3 индексіне байланысты 3 саты бойынша жүзеге асады, я. Олай болса, бірінші сатта не істейді? Калий 2, калийдің біреуі кетіп, оның орнын бір сутегі басады, сонда калий HPO 4 қосылған калий OH болады. Енді бізге айтады, осы бірінші сатысы кезіндегі толық және қысқартылған иондық теңдеулерінде коэффициенттер қосындысы. Демек, бізге берілген жағдайға біз не істеуіміз керек екен? Иондық теңдеу жазуымыз керек екен. Калий 3 ПО 4, 3 калий плюс қосылған ПО 4 минус қосылған H2O тең болады. 2 калий плюс қосылған H плюс қосылған ПО 4, ойна жерде 3 минус, е? ПО 4, 3 минус қосылған калий плюс қосылған OH минус. Е? Енді давайте қараймыз. Мына жерде қарайтын болсаңдар, енді қысқаратын бізде 3 калий плюс пен мына 2 калий плюс және де 1 калий плюс, сосын ПО 4 3 минус пен ПО 4 3 минус қысқарып тұр екен. Енді бізде нәтижесінде қалды кім? H2O тең болады. H плюс қосылған OH минус қалып тұр екен. Так. Эфир сақталады ма деп сұрап жатқан оқушыларымыз үшін эфир пока точно айта алмаймын, потому что бізде қазір өзімізге де нақты белгісіз болып тұр эфирдің сақталып-сақталмайтындығы, сондықтан пока сендерге еш нәрсе айта алмаймын, е? Сәлеметсіз бе, апай, қалыңыз қалай, апай дейді. Сәлем, Бекзат. Жақсы, өз қалдарың қалай? Жақсы, енді ары қарай. Судағы ерітіндісінде pH үлкен жеттен болатын қосылыс дейді. Енді қарай қойындар. pH деп отырғанымыз, бұл өздерің білетінде бізде қандай сутектік көрсеткіш. Сутектік көрсеткіш. Енді бізде білесіңдер, pH-тың аралығы бізде 1 мен 14-тің аралығын құрайды. Егер бізде pH-ымыз 1-ден 6-ға дейін болатын болса, ол бізде қышқылдық орта, ары қарай 7-ден үлкен, там 8-ден 7-ден ары қарай 14-ке дейін аралықта болатын болса, ол бізде сілтілік орта. Негіздік орта деп атаймыз, е? Осы кезде 7-ге тең болса, бейтарап орта екенін білесіңдер. Енді pH-ымыз 7-тен үлкен деп тұр. Демек, ол бізде сілтілік қасиет көрсететін қосылысты бізден как раз сұрап тұр. Енді сілтілік қасиет көрсету деген қандай деген сөз? Ол бізде негіздер, бізде сілтілік қасиет көрсете алады, я болмаса, күшті негізбен әлсіз қышқылдан құралған тұздар. Күшті негізіміз бізде там калий OH, натрий OH сияқты, е? Ал әлсіз қышқылдарымыз бізде көмір қышқылы H2CO3, кремний қышқылы H2CO3, я болмаса H2SO3, H2S деген сияқты басқа қышқылдардың барлығы бізде әлсіз қышқылдар болады. Енді олай болатын болса, бізге күшті негізбен әлсіз қышқылдан құралған тұз керек екен, чтобы бізде мынау ерітіндіміздің pH-ы 7-ден үлкен болу үшін. Олай болса қарайық, бірінші калий хлориді. Калий хлориді деп отырғанымыз калий OH пен H хлордың қосындысынан түзілген тұз. Калий хлор қосылған H2O. Бұл жердегі калий OH деп отырғанымыз күшті негіз, H хлор деп отырғанымыз күшті қышқыл. Егер күшті негіз бен күшті қышқыл әрекеттесетін болса, онда бұл кезде бізде бейтарап тұз түзіледі. Яғни калий хлорымыз бейтарап орта. Ол дегеніміз бізде pH-ы 7-ге тең дегенді білдіреді. Или 7-нің айналасында. Демек, А жауабы дұрыс емес екен. Келесі цезий 2С дейді. Цезий сульфидін қарайтын болатын болсақ, цезий 2С деп отырған цезий гидроксиді мен H2S-тің қоспасынан түзілген. Сонда нәтижесінде цезий 2С қосылған H2O. Енді қарай қойындар. Цезий гидроксиді бұл бізде
Литий, натрий, калий, рубидий, цезий, сілтілік металдардың гидроксидтері, бұлар бізде күшті негіздер болып есептелінеді. Яғни күшті негізбен ашекесіміз бізде әлсіз қышқыл. Яғни как раз бізге керек күшті негізбен әлсіз қышқылдан құралған тұзымыз бізде В жауабына сәйкес келеді екен. Қалған жауаптарды тексеріп көрсеңдер де, хром хлориді, хром гидроксиді мен ашқылордан түзілген, бұл жерде ашқылорымыз керісінше күшті қышқыл болып кетеді. Барий сульфатын қарайтын болсаңдар, барий гидроксиді мен ашекесі төрттен түзілген, екеуі де күшті қышқыл мен күшті негіз болады. Аммоний хлоридін қарайтын болсаңдар, тоже ашқылор бізде күшті қышқыл болады, аммоний гидроксид әлсіз негіз. Яғни, В жауабынан басқа ешқайсысы бізде дұрыс жауапқа сәйкес келмейді деп айтамыз екен. Так, түсінік деп ойлаймын. Келесі сұрақ. Калий перманганатының айырылу реакциясындағы барлық коэффициенттердің қосындысы дейді. Калий перманганаты деп отырғанымыз бұл бізде марганцовка, бұны басқаша айтамыз, иә, калий марганец О4. Нәтижесінде калий 2 марганец О4, марганецтің 4 валентті оксиді және де О2 түзіледі. Теңестірейік, мында 2-ні қоятын болсақ, 2 оттегіміз 4-2, 8, 4, 5, 6, 7, 8. Вроде теңесіп тұр. Енді коэффициенттерінің қосындысы дейді. Давайте санайық. 2 қосылған 1, қосылған 1, қосылған 1. 3, 4, 5. Яғни барлық коэффициенттерінің қосындысы бізде 5-ге тең болады екен деп айтамыз екен. Так, сақтаңызшы дейді Бекзат, Алматысы дейді Бекзат, В дейді Алматы, Е деп жазып жатыр екен. Окей, қай сұраққа жазып жатқандарыңды білмей қалдым. Егер жауаптарын жазсаңдар, міндетті түрде там бір сол сұраққа подсказка жаза кетіндер, чтобы сендер қай сұраққа жазып жатқандарыңды білу үшін. Себебі бізде YouTube кейде интернет нашар болатын болса, трансляцияны кішкене баяуырақ жеткізеді, иә, интернет нашар жерлерге. Сондықтан, кейбір оқушыларға соңынан жетіп жатуы мүмкін, или ол кейбір оқушыларға ерте жетуі мүмкін. Сондықтан біліп отыру үшін, иә, именно қай сұраққа жауап беріп жатқандарыңды. Окей? Так, осы жерге дейін барлығы түсінікті болып жатыр ма? Пока ешқандай сұрақтарыңыз жоқ па? Түсінікті болып жатса, плюс-плюс деп жазып жібере қойыңдар, сосын ары қарай келесі сұрақтарға жалғастыра берейік. Так. Түсінікті болмаса, егер сұрақтарыңды жазып отырсаңдар болады. Менде походу жай келіп жатыр. Рапанимаса супер дейді, Бекарсия дейді, Алматы плюс түсінікті болып жатыр, Жасылан. Аха, жақсы. Енді алып жатыр мен, түсінікті болып жатқан сияқты. Егер сұрақтарың болса, түсінбей қалған жерлерің болса, жазып қойсаңдар болады, иә. Бекзат плюс деп жатыр, жақсы, молодцы. Кеттік. Онда дальше. Так. Бөлме температурасында сумен әрекеттесіп, сутек газын түзетін сілтілік жер металдар. Қарай қойындар. Мына жерде негізі мысалға, кімнің бөлме температурасында сумен әрекеттесіп, сутек газын түзетін білмесеңдерде қандай элементтердің. Сендерге подсказка тұр. Сілтілік жер металдар деп уже айтып тұр. То есть сендер берілген жауаптардың ішінен егер кімдердің сілтілік металдар екенін, кімдердің сілтілік жер металдар екенін, или там кімдердің галогендер, халкогендер екен деген сияқты группаларды бір-бірінен ажырата алатын болсаңдар, онда бұл сұрақтың жаңағы сутекпен әрекеттескенде газ түзе ма түзбей ма деген жеріне мән бермей ақ жауап берулеріне болады екен. Мысалға натрий, литий, калий дейді. Бұлардың барлығын жауаптан сыз тастаймыз. Бұларда негізі қалыпты жағдайда сумен әрекеттес сутек газын түзеді, бірақ бұларды жауаптан сыз тастаймыз, потому что бұлар бізде сілтілік металдар. А бізде тестінен сұрап тұр, сілтілік жер металдар. Ол деп отырғанымыз екінші топтың А топшасының элементтері, иә. Мыс та бізде оған жатпайды, иә. Рубиди да бізде бірінші топтың элементі. Мырыш та бізде қосымша топша элементі болып табылады. Мыс пен мырыш қосымша топша элементтер. А бізде олар негізгі топша элементтер туралы ғана әңгіме жүреді. Сонда бұл жерде қалып тұрған сілтілік жер металдары қандай? Барий мен кальций болады екен. Түсінікті ғой, бұлар қалып тұрады да сумен әрекеттестірген кезде сутек газын бөліп шығады. Осындай сұрақтарды оқыған кезде элементарный сұраққа, мысалға, жаңағы реакцияны жақсы білетін оқушы, например, сумен әрекеттес сутек газын түзетін білетін оқушы натрий, литий, калийдің. Сіз егер сілтілік жер деген жерін, именно сол моментін дұрыс оқымаса, ол алады бірден А, В, С жауабын дұрыс деп белгілеп жібереді.
Хотя олар совсем қате жауап. Оп, оңай сұрақтан 2 балды жоғалтып алуға болады, сонда міндетті түрде алда қаңтар ұбытысында болсын, наурыз ұбытысында болсын, или там мамыр маусым ұбытыларында болсын, барлығында міндетті түрде сұрақтарды өте мұқият оқыңдар, я? Окей? Жақсы. Так, мына жаққа бір қарап қояйық. Пока бәрі плюс-плюс қойып қойыпты, значит, бәрі түсінікті, я? Енді қарай қойыңдар. Былай дейді. Массасы 28 грамм метанол мен этанол қоспасына натрийдің артық мөлшерімен әсер еткенде көлемі 8,52 литр сутегі бөлінді. Қоспа құраушыларының массалары дейді. Бізде метанол, я, реакциясын жазайық. Натрийдің артық мөлшерімен дейді. Натриймен әрекететін болса, CH3O натрий қосылған H2. Сутек газы бөлінеді, теңестіреміз, алдына 2-ні қоямыз. Мында 2-ні қоямыз, мында 2-ні қоямыз. Тура сол сияқты этанолымызда бізде натриймен әрекеттеседі. C2H5OH тоже натриймен реакцияға түседі. Нәтижесінде C2H5O натрий қосылған H2. Теңестіреміз 2-ні қоямыз, 2-ні қоямыз, 2-ні қоямыз. Теңесті. Енді қарай қойыңдар, бізге айтып тұр. 28 грамм метанол мен этанол қоспасы. Мына екеуінің қоспасы 28 граммды құрап тұр. И түзілген сутектің көлемі 8,52 литр. Ол сутегіміз бізде метанол натриймен әрекеттесе де, этанол натриймен әрекеттесе де, екі жағдайда сутек бөлінеді. Яғни мына екі реакцияның нәтижесінде бөлінген сутектерінің қоспасы 8,52 литр. Және де мына екі реакцияға қатысқан спирттердің қоспасы 28 грамм. Олай болатын болса, не істеуіміз керек? Біз бұл жерде жүйе құрауға көшуіміз керек болады. Жүйені құрауымыз керек болады. Мысалға қарайық. Егер мына жерде метанолдың массасын, егер мысалға там, реакцияның 28 грамм метанол мен этанол қоспасындағы этанолдың массасын x деп алатын болсақ, онда мына жердегі метанолдың қоспасы жалпы 28 граммнан мына x-ті алып тастағанға тең массасы, дұрыс па? Дұрыс, я, жалпы масса 28 грамм болатын болса, оның ішінде этанолдың массасы x-ке тең болатын болса, онда қалған метанолдың массасы жалпы массадан этанолдың, яғни x массаны алып тастағанға тең. Дұрыс қой. Тура сол сияқты көлемде де. Жалпы көлем 8,52 литр болса, осыдағы жаңағы этанол жанған кезде натриймен әрекеттескенде түзілген сутектің көлемі y литр болатын болса, онда жаңағы метанол натриймен әрекеттескенде түзілген сутектің көлемі 8,52 литрден екінші жағдайдағы егірік, яғни этанол әрекеттескендегі сутектің көлемін алып тастағанға тең. Логично, я, ойлансаңдар. Енді қарай қойыңдар, осылай шығарып көрейік. Мына жерде үстіңгі жағында массасын жаздық. Метанолдың массасын, демек бөлімінде молекулалық массасын жазамыз, я. Метанолдың молекулалық массасын есептейік. Так, метанол бізде 12-15, қосылған 17-32 өзінікі, алдындағы екі коэффициентіне көбейтетін болсақ, бөлімінде 64 грамм болады екен. Мына жерде сутектің үстінде көлем болғандықтан, бөлімінде де көлем олай болатын болса, ол бізде 22,4 литрге сәйкес болады. Yeah? Мына жерде тура сонда этанолдың бізде молекулалық массасы 46, оны 2-ге көбейтетін болсақ 92 грамм. Ал мына жердегі сутектің көлемі бөлімінде 22,4 литр. Тоже қалыпты жағдайдағы көлем. Енді давайте жазайық. 28 минус x. Мына крестик болады, реакция білесіндер, крестик күйінде жүреді. Көбейтілген 22,4 мына көлем, мынаған мынаны көбейтеміз. Ол бізде тең болады 64 көбейтілген 8,52 минус y. Көбейтілген 8,52 минус y-ге тең болады. Бірінші жүйені құрадық, енді екінші жүйе. Мына x-ті 22,4-ке көбейтеміз, сонда 22,4 x, ол деп отырғанымыз бізде тең болады 92 y-ке. Бұл тура жаңағы кәдімгі химияның қыдындағы крестик бойынша шығаратын қарапайым есептер. Жүйені құрып алдық, мында жүйеміз. Енді осы жерден біз давайте x-ті тауып алайық. X-іміз бізде тең болады 92 y-ті бөлеміз 22,4-ке. Ол дегеніміз тең болады. 92-ні 22,4-ке бөлсек, x-іміз бізде 4,11-ге сәйкес екен. 4,11 y-ге. Иә? Бір тексеріп алайық. 28 минус x, 20, x, мында 92, 64, 8,52 минус y, y. 28 минус x-ті көбейтеміз. 22,4-ке ол тең болады.
мына бөлімдегі 64-ті көбейтеміз 8.52 минус Y-ке. Тура сол сияқты. 22.42 тең болады 92 Y-ке. Болды, теңестіріп алдық, е? Енді мына X-імізді біз білдік 4.11 Y-ке тең екендігін. Мына жерге как раз X-тің орнына қойып шығамыз. 28 минус X-тің орнында 4.11 Y көбейтілген 22.4 ол дегеніміз тең болады 64-ті 8.52 көбейтейік, я бірден. Ну ладно, бүйтіп жазайық. 8.52 азайтылған 64 Y. Давайте мына жақшаны ашып шығамыз. 22.4-ті мен көбейтемін 28-ге, ол бізде 627.2. Азайтылған 22.4-ті 4.11-ге көбейтемін. Мына жағы уже қарапайым математика, я? 92. Жұқшаймен 92 деп аласылайын, е? 92 Y тең болады. 64-ті көбейтеміз 8.52-ге. Ол бізде 545 бүтін 3 азайтамын 64 Y-ті. Енді жөн шешу үшін Y-тердің бір жаққа, жай сандарын бір жаққа жинап аламыз. Давайте сандарды сол жағына, Y-терді оң жағына жинайық. Олай болса сол жағында 627.2 азайтылған 545.3 тең болады. Минус 64 Y қосылған 92 Y. Давайте есептейік. 627.2-ден 545-те 3-ті азайтатын болсақ, 81.92. 81.92 ол дегеніміз тең болады 92-ден 64-ке азайтқанға тең. Сонда 28 Y-ке. Осы жерден Y-ке отырғанымыз тең болады 81.92-ні бөлеміз 28-ге. Ол бізде тең болады екен 92. Жоқшамаймын 93. Ладно, 2.9 деп аласылайық. Бұл бізде бөлінген сутек газының көлемі екен мына жердегі. Бірінші жағдайда сонда қанша сутек газы бөлінеді екен? 2.9 литр сутек газы бөлінеді екен мына жерде. Литр. Енді осы жерде мына X-ті тауып алуымызға болады, ә? Сонда X деп отырғанымыз тең болады. X-іміз бізде 4.11 Y-ке тең болатын. Сонда давайте сразу мына жерге қойып таба салайық. 4.11 көбейтілген 2.9. Көбейтілген 4.11, сонда ол бізде тең болады 12 граммға. Бұл X-іміз бізде этанолдың массасы болатын. Естерінде болса, е? C2H5OH. Енді метанолдың массасы деп отырғанымыз CH3OH. Ол деп отырғанымыз тең болады. Жалпы массамыз 28 граммнан азайтамыз, этанолдың массасы 12 граммды. Сонда ол бізде қанша? 16 грамм метанол. Яғни бізде жауапта қарайық. Так, 16 грамм метанол, және де 12 грамм этанол. Да, және де G жауаптары сонда бізде дұрыс жауапқа сәйкес келеді екен. Так, есеп түсінікті болды ма? Сұрақтарын бар ма есеп бойынша? Түсінбеген жерлерің болса сұрай қойыңдар. Так, мен қазір чатты ашайын. Так, апай сілтілерге не жатады? Жазып көрсетесіз ба дейді. Сілтілер деп отырғанымыз бірінші топтың және де екінші топтың негізгі топшасының металдарының гидроксидтері, мысалға сілтілері ол литий OH сілті, я мына жаққа сұраққа қатысы жоқ тым. Калий OH, натрий OH, там барий OH екеселенген, кальций OH екеселенген деген сияқты, осылай бірінші және де екінші топтың негізгі топша металдарының гидроксидтері. Олар күшті сілтілер или күшті негіздер болып есептелінеді сілтілер деген жалпы. Так, бірінші топтың элементтері деп спойлер жазып қойыпты. Жақсы, жақсы, рахмет. Қашанғы слифтер апай, бүгінгі ма әлде кешегі ма дейді. Кешегі слифтер ол ұбытының бірінші күндегі шыққан слифтер менде бары. Бүгінгісін мен ешқандай жаңа слиф көрмедім бүгінгі бойынша. Егер бүгінгі шыққан жаңа слифтерім болса, маған личкаға жіберсеңдер болады. Или инстаграмға дайректке жіберсендер болады, телеграм группада мен барымын, я? Сол жерге маған личкаға жіберулеріне болады. Бұйырса осы ертең бүрсігіндері Алла қаласа тағы да тоже эфирға шығамыз химия бойынша слифтармен. Соған дейін жаңадан осы тесттарда талданылмай қалған басқа да слифтардың сұрақтары болатын болса, маған жіберсендер, сол бүрсігіні бұйырса тоже тағы да осылай кешкі сағат 7-те талдайтын боламыз тікелей эфирде. Так, қандай қиын есеп
оңай былайша жүйе білсең дейді, қиын емес. Жоқ, негіз вообще қиын есеп емес. Жүйеге сала салу керек. Арғарай уже мына жақ, мына жерге дейін ғана ғой, есеп бізге керек осы жерге дейін. Қалған мына жерге дейін пайды. Мына жағын бәрі сол простой математиканың жүйесі, я, біз жүйені шешіп отырмыз. Егер математикаларың жақсы, прям математика шашатын болсаңдар, жүйені өздерің жеңіл қылып шығарып алуларыңа болады, я. Арғарай математиканың әңгімесі. Біздің дымғынамыз жоқ химиктердің. Қиын емес, ұзақ есептепті, жақсы. Оңай жолды жоқ па, дейді бегарыс, мый ашып кетті, но түсініпті, дейді Рәбменамыса. Сақталады ма, дейді эфирді, пока точно айта алмаймын. Айдина, түсінікті, дейді, неше бал алып жүрсіңдер пробныйдан, дейді қызы переписка. 90-100, дейді жасылан 11-ші сынып. Тағы да талдаулар болады ма, дейді, жаңа айтып өтіме, бір салдығы уақытта жасаймыз. Хим неше, био неше, биологиядан сілифтар болады ма, эфир сақтала ма, апай деді, эфирді пақ айта алмайын. Биологиядан тоже бұйырса болу керек, возможно, ертең кешке болып қалуы мүмкін, бірақ ол туралы Таңшолпан апайларын өздері прямой эфирде ескертеді, е? Ой, этот, инстаграмда ескертетін болады. Так, мына есеп бойынша пока ешқандай сұрақ жоқ болса, онда давайте келесі сұрағымызға көшейік. Келесі сұрақ бізде былай дейді. Фосфордың тотығу дәрежелері. Фосфор. Иә, бізде как раз 5-ші топқа дейін орналасқан, 5-ші топта орналасқан элемент. 5-ші топ элементті. Олай болса, бұл жердегі С жауабын бірден жауаптан сызсайсыңдар, потому что ол плюс 6 тотығу дәрежесін көрсетуі мүмкін емес. Себебі ол 5-ші топтың элементі, демек оның соңғы қабатында максимум 5 қана электроны бар. Плюс 6 деген сөз, ол өзінің 6 электронын берді деген сөз. Фосфордың соңғы қабатында 5 электрон болса, ол 6-ші электронды қайдан алып береді? Өзінде жоқ электрон. То есть, уже сразу дұрыс емес екен, сіз жауап түсінікті. Иә? Сосын, ладно, в общем, дұрыс жауабы бізде А жауабы болады. Не үшін А жауабы? Мысалға, фосфор бізде 3 валенттілік көрсетеді, және де 5 валенттілік көрсетеді. Сәйкесінде плюс 3, минус 3 тотығу дәрежесін көрсетуі мүмкін, және де плюс 5 тотығу дәрежелерін көрсетеді. Минус 5 тотығу дәрежесін фосфор көрсете алмайды. Себебі фосфордың соңғы қабатындағы электронын толтыруға қажет электрон саны максимально 3-ші ғана. Яғни ол сырттан минус 3 болып, өзіне 3 ғана электронды қоса алады. 5 электронды қосып алса, ол уже 10 электрон болып басып кетеді максималды дәрежеден. Сондықтан максималды ол сырттан тек қана 3-ақ электрон қоса алатын болғандықтан минус 3 тотығу дәрежесін ғана көрсетеді минус бойынша. А минус 5 тотығу дәрежесін көрсетуі мүмкін емес. Это просто логически ойлануға тұрарлық. Мысалға қосылыстарын қарайық. Там PH3, мысалға, я, сол жерде ол минус 3 тотығу дәрежесін көрсетеді. Или там P-хлор 3, ол жерде ол плюс 3 тотығу дәрежесін көрсетеді. Или там P2O5, ол жерде ол плюс 5 тотығу дәрежесін көрсетеді деген сияқты қосылыр. Осылай қарастыра беруімізге болады екен. Мына жауаптарда дұрыс емес. Тоже минус 4 тотығу дәрежесі или минус 5 тотығу дәрежесі фосфорда болуы мүмкін емес, себебі ода. Қайталап айтам, соңғы қабатында 5 электрон бар, ал соңғы қабаттағы максималды электрондар саны 8. 5 электронға 4 электрон қосылса, 9 электрон. Вообще мүмкін емес. 5 электронға 5 электрон қосылса, тоже 10, яғни D және D жауаптары точно мүмкін емес екен. Сонда А жауап бізде как раз дұрыс жауапқа сәйкес келеді екен. В жауабындағы плюс 1 тотығу дәрежесі деген дұрыс емес, потому что фосфор плюс 1 тотығу дәрежесін көрсетпейді екен, себебі фосфор бір валентті болмайды. Тотығу дәрежесі көбінесе элементтердің валенттілігімен сәйкес келеді, сол нәрсені ұмытпаймыз. Арасында жаңағы құдай сақтасын быт-шыт есептен кейін кішкене пауза болсын. Бізде авторлық курстарымыздың жүріп жатқанын білесіңдер, иә, кішігірім айта кетейін. Екі ай бойы дайындаймыз, химиядан мен өзім беремін, араларымызда оқушыларым да отырған болу керек, мегакурстың оқушылары. Барлық мегамазда жалпы тек қана химия емес, сонымен қоса физика, математика, тарих, матсауаттылық деген сияқты мына жердегі пәндердің барлығы оқытылады. Сабақтар бізде онлайн өтіледі, өздерің білесіңдер. Осылай YouTube-та емес, бізде Zoom-да пока өтіп жүр платформада. Өзіміздің сайтымызға сендерге доступ беріледі, сол арқылы сол жерде жұмыс дәптерлері, үй жұмыстары, кураторлар болады, техникалық көмек болады, тесттер болады деген сияқты. Қайталау сабақтары болады, тікелей эфирде өткен сабақтарды қайталап көрулеріңе болады деген сияқты, қатыса алмай қалсаңдар. Оқушыларға көбінесе бізде тез оқу курстары, психологиялық блок, тайм-менеджмент сияқты нелер сыйлыққа беріледі. Мына жерде енді менің именно химиядан оқушыларымның біраз отзывтары келтірілген. Қазір кішкене айтып өтейін, содан кейін ары қарай жалғастырамыз, тест талдауымызды. Енді бұл сендерге для уверенности дейді, курсқа қорқпай жазу үшін. Оқушылар, былтырғы грантқа түскен оқушылардың пікірлері бар, ентідан 45 алған, 41 алған деген сияқты. Жақсы балдар алған оқушылардың нәтижелерімен бар. Мына жақтан да тоже асықпай қарасаңдар болады, иә, бұл
санаулысы ғана бір 7-8-ін ғана алдым сендерге көрсету үшін пікірлерді. Ал толықтай пікірлер көргілерге келетін болса, біздің биохимегамас парақшасында пікірлер деген арнаулы актуалныйда тұрады. Сол жерден ашып, асықпай 1045 пікірді оқып шығуларыңа болады. Қазір бізде скидкалар болып жатыр, өткен айда жаңа жылға қарсы болды. Сол скидканы осы айда да жалғастырамыз деп шештік, потому что енді елімізде болып жатқан жағдайларды білесіңдер, осы жолы карантинде біраз жатып қалдық. Сол үшін сендерге де, сендердің ата-аналарыңа да жақсы жеңілдірек болу үшін сол скидканы сол қалпы қалдырдық осы айда да. Тура солай жаңағы 2 пәнге жазылсаң 27900 болады, 31000 орнына деген сияқты сондай. Бір пән 15900, почти 16000 теңге ғой. 3 пәнге жазылсаңдар там 34900 теңгеге болады, 47000 орнына деген сияқты осындай жеңілдіктер. Басқа да жеңілдіктер асықпай қарап алсаңдар болады. Сосын осы біздің 45-ші ағым, бұйырса жаңа ағымымыз 2-ші айдың 9 күні сабақтарымыз басталатын болады. Как раз марттағы ОБТ-ға уже дайындалып кірулеріңе болады. Егер қаңтар ОБТ-сында дайындалып үлгермеген оқушылар болатын болса, егер курс туралы басқа да толық ақпараттар білгілерің келсе, бізге Инстаграмға дайректке жаза қойсаңдар болады. Сол жерде менеджерлер өздері сендерге прямо күштілеп тұрып түсіндіріп беретін болады. Окей? Жақсы. Еще YouTube-тың қазір ссылкасында тоже қалдырамын. Сілтемені. Все, ары қарай жалғастырайық. Кеттік, енді қарай қойындар. Так, мына жақта әңгіме кетіп жатыр. Так, не дейді? Қоспа есепті жек көремін дейді Ислам. Аха. Дейді Бағдаулет. Бәсе, я мегамас курсы өте мықты, өзім оқып жүрмін дейді Адина. Адина біздің молодец, студенттеріміздің бірі ғой, вообще молодец. Өте жақсы. Өткенде даже соңғы рет пробнадан 45-тен 45 алды химиядан. Аяқталған жоқ, жалғастырамыз. 43-ші ағым оқушысы Сейт Нұрасыл дейді. Сәлем, Нұрасыл. Мен де 43-ші ағым оқушысымын дейді. Жақсы. Окей, арға жалғастырайық. Мен оқушыларыма барлықтарына сәлем, химиктерге. Так, арға қарай келесі газ тәрізді альдегид дейді. Газ тәрізді альдегид деп отырғанымыз, бұл бізде жалпы альдегидтердің өзі сендерден не үшін сұрап отыр, именно осы сұрақ. Потому что альдегидтер негізінен барлығы сұйық күйде кездеседі, тек біреуінен басқасы. Яғни сендерде бұл жерде тестте сендерден сұрап отырған мақсаты, сендер сол жалғыз адына единственный исключение болатын элементтің, жаңағы альдегидтің ерекшелігін білу. Жалғыз газ тәрізді күйде кездесетін альдегид, бұл бізде формальдегид. Формальдегид. Формуласы HCOH. Болмаса, бұны басқаша тривиалды атау бойынша құмырысқа альдегиді деп атайды. Бұны білулерің керек. Осы альдегидтен басқа альдегидтердің барлығы бізде жаңағы сұйық күйде кездеседі. Не үшін сендерге көп жауаптық сұрақта берген? Потому что оқушылар осындай, мысалы, газ тәрізді альдегид десе, көп жауаптық болса, оқушылар сразу екі жауапты белгілеуге тырысады. Автоматым ешкім бір жауапты ойламайды, егер нақты жауапты білмесеңдер. Сондықтан бұл сендердің жаңағы уже сіз деңгейін тапсырмасы ретінде қарастыруға болады. Бұл жерде нақты жауапты білген оқушы ғана 100% толық дұрыс жауап бере алады деген сөз ғой. Жақсы, ары қарай кеттік. Гигроскопиялық қасиеті бар 3 атомды спиртит. Бұл жерде көп оқушылар білмеуі мүмкін. Гигроскопиялық қасиет деген не? Ойбай, Құдай сақтасын деп әңгіме шығарудан бұрын, бірінші мына нәрсені оқыңдар. 3 атомды спирт деген нәрсеге қарау керек. Егер сендер спирттер классын оқыған болсаңдар, спирттердің не екенін білесіңдер, олардың қандай өкілдері бар екен, және де 3 атомды спирт дегеннің қандай спирт болатынын білесіңдер. Яғни 3 атомды спирт деген сөз спирттің құрамында гидроксил тобының саны 3-еу дегенді білдіреді. Олай болатын болса, мына жерде берілген жауаптардың ішінде одна единственный 3 қана атомы бар болатын спирт, бұл бізде глицерин. Как раз дұрыс жауап. Болады. Тағы да сол көп жауаптық берілген тоже сі деңгейінің оқушыларына ойлау жүйесіне арналған сұрақ. Гигроскопиялық деп әдейі сендер шошып кету үшін берілген бұл нәрсе. Тағы да тупит етіп қалуларың үшін. Сендер оған берілмей, прям ойланып асықпай жауап беру керексіңдер. Гигроскопиялық қасиет деген жалпы бұл өзі жаңағы қосылыстардың өзінен су ылғал тартқыштық қасиеті ғой. Гигроскопиялық қасиетке ие осындай глицерин, мысалға күкірт қышқылы, жаңағы кальцийдің тұздары деген сияқты біраз заттар бар. Солардың ішінде сендерден сұрап тұрған басты мәселе 3 атомды спирт деген нәрсені ажырата аласыңдар ма деген әңгіме ғой. Бензол вообще қатысы жоқ ароматтық қосылыс. Фенол тоже фенолдар классының өкілі. Формалин тоже қатысы жоқ формальдегидтің жаңағы спирт ерітіндісі 35-40%.
Этандиол. Бұл екі атымды іспеді. Ол деген CH2OH. CH2OH. Но бізде этандиол. Метанол, ол бір атымды спирт, себебі бір ғана гидроксил тобы бар, CH3OH. Мынау екі атымды спирт, ал мынау бір атымды спирт, бір ғана гидроксилі бар. Этилен гликоль, тоже сол этандиол деп отырғаны осы. Этилен гликоль, этандиол, екеуі бір зат. Одан кейін келесі глицерин. Глицерин деп отырғанымыз как раз тот самый бізден сұрап отырған үш атымды спирт міне. Формуласы мынандай болады. Үш бірде гидроксил тобы болған үшін ол бізде үш атымды спирт деп аталады екен, иә, және де сорбит. Бұл уже бізде алты атымды спирт болып табылады. Алты гидроксил тобы бар. Жақсы, так, сұрақтарың болса, сұрай ойындар. Аха. CH2OH, CH2OH, CH2 дейді, жақсы. Көп атымдық спиртші дейді. Бекзат, сұрақты түсінбедім. Так, бізде Гаухар бар екен, алдыңғы жылғы ағымның оқушысы дейді. Сәлем, Гаухар, қалың қалай? Да, құмырсқа әлдеге деп жазыпты. Не, аха, да, джи, глицерин. Окей, жақсы, молодцы. Аха. Так, кеттік, келесі сұрақ былай дейді. Массасы 30 грамм, 15%-тік мыс хлориді ерітіндісімен 40 грамм 5%-тік натрий гидроксид ерітіндісін араластырылғанда түзілген тұнбаның массасы дейді. Мыс хлориді купрум хлор екі еселенген, себебі мыс эквивалентті болып тұр, қосылған натрий гидроксиді, натрий OH. Реакция нәтижесінде бізде мыс гидроксиді түзіледі, және де натрий хлор. Теңестіреміз 2-2. Теңестіре, енді қарай ойындар. 30 грамм 15%-тік мыс хлориді. Демек 30 грамм жалпы массаның тек 15%-ы ғана мыс хлоридіне тиесілі. Олай болса, біз как раз осы 15%-ті табуымыз керек. 30 граммыз бізде 100%, x граммыз 15%. Сонда x деп отырғанымыз тең болады. 30 көбейтілген 15 бөлінген 100-ге. Ол бізде тең болады. Отыз көбейтілген 15, 4,5 грамм екен. Мыс сульфатының масса, ой, мыс хлоридінікі 4,5 грамм. Енді натрий гидроксидінің тоже массасын қарайық. 40 грамм 5%-дық дейді. 40 грамм бізде 100%, x грамм 5%. Сонда x-іміз тең болады. 40 көбейтілген 5 бөлінген 100-ге. 200-ді 100-ге бөлеміз, сонда 2 грамм. Жерде натрий гидроксидінің массасы 2 грамм екен. Енді қарасаңдар, бізде түзілген тұнбаның массасы. Бұл жерде натрий хлориді бізде тұз, яғни натрийдің, калийдің негізінен барлық қосылыстардың барлығы бізде сұйық күйде болады, яғни тұнба емес, ерітінді болады. Сәйкесінше түзіліп тұрған мыс гидроксиді бізде ерітінді. Оны ерігішті кестесінің артынан қарап алсаңдар болады, иә, үстіңгі жақтан мысты қарайсыңдар, сол жағынан гидроксид тобын, екеуінің түйіліскен жерін қарайсыңдар. Орысша ерігішті кестелерінде R деп тұрады, растворимый деп, қазақша ЕМ ерімейді деп тұрады. Сонымен тұнба осының массасын табу керек, x грамм. Енді бізде мынандай нәрсе бар. Реакцияға қатысатын екі заттың да массасы берілген. Бұл жағдайда не істеуші едік? Біз бұл жағдайда екі заттың да зат мөлшерін табамыз. Қай заттың зат мөлшері бізде кіші болады, сол заттың жаңағы зат массасын қолдана отырып, ары қарай есептеуді жүргіземіз, иә. Ол үшін яғни бізге екеуінде молекулалық массасы керек. Мыс хлоридінің молекулалық массасы, мыс купрум 64, хлордікі 35-5, 2-ге көбейтеміз 71, сонда 135 грамм. Натрий гидроксидінікі 40, алдындағы 2-мен 80 грамм болады екен, иә. Сонда 2-ні бөлеміз 80-ге, 0,025 моль. 4,5-ті, так, 4,5-ті бөлеміз 135-ке. 0,033 моль. Яғни, натрий гидроксидінің жаңағы зат мөлшерін массасын қолдана отырып есептеуді жүргіземіз екен. Кеттік, олай болса, ары қарай. X грамм мыс гидроксидін табу үшін бөлімінде молекулалық массасы керек, иә. Мысымыз купрум 64 қосылған OH 17, 2-ге көбейтеміз 34, сонда 98 грамм. Сонда x-іміз тең болады 2 көбейтілген 98 бөлінген 80-ге. Ол деп отырғанымыз бізде тең болады екен 2,45 грамм купрум OH 2 еселенген тұнбасының массасы екен, яғни ол жауабына сәйкес келеді екен. Бұл енді қарапайым есеп, тек қана проценттерін дұрыс шығара алсаңдар жеткілікті. Ешқандай қиындығы жоқ есеп. Так, мен қазір комментарий бір қарап шығайын.
Ага, жақсы, молодцы. Мына жерде комментарийда жауаптарын жазып отыр екен. В дейді, аз мәні дейді, 4.5, 2.45 деп. Жақсы, жақсы, молодцы. Мхм. Так, Қадыр Назаров жеке-жеке табамыз ғой деп қойыпты. Нені жеке-жеке табамыз деп жазғанымды түсінбедім, Қадыр. Келесі былай дейді. Химиялық элементтердің периодтық жүйесінде көлденең 8 элементтен орналасқан қатар. Көлденеңінен деген былай дүзуінен, тігінен деген жоғарыдан төмен қарай. Көлденең солдан оңға қарай, ә? Қазақтың сөзі көлденең деген. Енді 8 элементтен орналасқан қатар, яғни солдан оңға қарай 8 элемент дегеніміз, бұл бірінші топ, екінші топ, үшінші топ, осылай 8-ші топқа дейінгі элементтердің орналасуы. Осы орналасқан қатар дейді, негізгі топша, үлкен период, кіші период, кіші және үлкен период және қосымша топша дейді. Яғни мына жердегі 1-ші топтан 8-ші топқа дейін көлденеңінен орналасқан сызықтар, бұлар бізде периодтар деп аталады. Білесіңдер, мына жерде міне 1, 2, 3, 4, 5, 6. Алғашқы 1, 2, 3 бұл бізде кіші периодтар, одан кейін 4, 5, 6 дегендер, бұлар уже бізде үлкен периодтар болып кетеді, 7-ші периодқа дейін. Сонда бұл бізде кіші және де үлкен период деп аталады. Топша, негізгі топша және де қосымша топшалар деген жауап болмайды, себебі негізгі топша А, В. Мысалға, настапларында жоқ, мына жақ үлкен топшаларда А және де В деп жоғарыдан төмен қарай, тігінен болады. А бізге көлденеңінен деп тұратын болса, онда ол бізде обязательно период болу керек. Яғни кіші және де үлкен периодтар, иә? Так, екі рет кетіп қалды, мен қиналып, менделеп кестесін мына жақта салып отырсам, мында дайын тұр екен, иә? Міне, мына жағы бізде как раз солдан оңға қарай бізде периодтарды құрайды, иә? Түсінікті деп ойлаймын. Д жауап бізде дұрыс жауапқа сәйкес келеді. Бұны көпшілігін білетін болуларың керек. Келесі, карбон қышқылдар функционалдық тобының атауы. Көптеген оқушылар бірден сразу В жауабын карбонил деп жазып жатыр. Олай емес, бұл жерде карбоксил, иә? Карбон қышқылдарында COOH карбоксил тобы болу керек. Карбонил болатын болса, онда ол жай ғана CO тобы болып қалатын еді, карбонил тобы. Түсінікті ғой? Мына дыбысқа мән бермеңдер, егер сендерге естіліп тұрса, біздің көршілер ремонт жасап жатыр түн ортасында, шулатып, соның дыбысы. Так, келесі, есеп екен, комментарияға бір қарап қояйын қазір. Қаңтар ұбытысында келген сұрақтар ма дейді? Иә, қаңтар ұбытысының сұрақтары, кеше келген сұрақтар маған оқушылардан. Пропен мен этанның 8.96 литр қоспасы бөлме температурасында 5%-тік 480 грамм бром суының ерітінісін түсіздендіреді дейді. Бастапқы қоспадағы газдардың көлемді үлестері. Мен ылғи өзіміздің курста оқушыларға зарлаймын. Кешке дейін ана органиканың реакциясын жаттаңдар, жаттаңдар деп айта беремін, иә? Не үшін? Потому что бұл жерде сендер разницаны білулерің керек. Бізде пропен мен этан берілген. Білмейтін оқушылар қазір алғаттап бірден не істейді? Жаңағы баста бағанағы есептегі сияқты жүйе құрып бастайды. Бұл жерде ешқандай жүйенің 1 грамм қатысы жоқ. Себебі бұл жерде пропен мен этанды қарасаңдар, екеуінің тек біреуі ғана бромның суын түсіздендіреді. Бұл бром су түсіздену деген сөз органикадағы жаңағы қанықпаған қосылыстарға сапалық реакция. Яғни қанықпаған көмірсутек болу керек. Бізде пропеніміз қанықпаған, этанымыз қаныққан. Яғни этан бізде бром суын түсіздендірмейді. Түсінікті ғой, яғни сәйкесінше бізге ол реакцияны жазып қажет емес екен. Олай болса, бізде бром суын түсіздендіретін пропен, яғни алкендер класының өкілі CH6 броммен реакцияға түседі екен, нәтижесінде CH6 бром 2 қосылу реакциясы болып, дибром пропан түзіледі. Бізге мына бастапқы көлем пока что керек емес, 8.96 литр, бізге керек 5%-тік 480 грамм бром суы деген нәрсе керек. Енді 5%-тік жалпы бром суының массасы 480 грамм болатын болса, оның ішінде түсіздендіруге қатысатын тек қана бром болса, және оның массалық үлесі 5% болса, біз не істейміз? 480 грамм деп отырғанымыз бізде 100%, 2 грамм бізде 5%-де бромның таза өзінің массасын тауып аламыз, иә? Сонда ол бізде тең болады. 480 көбейтілген 5 бөлінген 100-ге қысқарады, мында 20 қалады. Қысқарады. Қанша? Так, ладно. Калькулятор есептей салайын, қиналмай. 480-ді бөлеміз 20-ға. 24. Көбейтеміз 5-ге, бөлеміз 100-ге. Я, 24. Тең болады екен 24 граммға. Мұнда бромның массасы 24 грамм екен. Енді біз есептеп алуымыз керек. Осы 24 грамм бром
түссіздендіре алатын пропеннің көлемі қанша? X литр. Бөлімінде бром, мына жерде 22.4 литр қалып тұрған айдан көлем, мұнда бромның массасы. Бром 80, мұнда 160 болады, молекулалық массасы. Осыдан X литр CH6-ны есептейміз, ол бізде тең болады. 22.4 көбейтілген 24 бөлінген 160-қа. Ол дегеніміз тең болады. 3.36 литрге сәйкес келеді екен. Енді қарай қойындар. Бізге айтады. Мынау біздің тапқан 3.36 литріміз, бұл бізде кімнің массасы? Пропеннің көлемі. 3.36 литр екен. Енді біз этанның көлемін таба аламыз ба? Объем C2H6 этанның көлемі деп отырғанымыз тең болады. Жалпы көлем 8.96 литрден. Азайтамыз 3.36 литрді. Ол бізде тең болады 5.6 литрге екен. Енді бізге айтады бастапқы қоспадағы газдардың көлемдік үлестері. Яғни омегасы ғой. Омега C3H6 деп отырғанымыз көлемі 3.36 литрді, бөлеміз жалпы көлем 8.96 литрге. Ол дегеніміз тең болады. Бөле, так, 3.36-ны бөлеміз 8.96-ға, ол тең 0.375, 3-ке 100-ге 100%-ге көбейтетін болсақ 37.5%. Сразу 100%-ге көбейте салайық, мына жерде тең болады. Келесі енді этанның массалық үлесін табу үшін 100%-іміз жалпы массаның көлемдік үлесінің проценті болатын болса, одан пропеннің үлесін алып тастайтын болса, 37.5-ті ол бізде тең болады екен 62.5%-ке, иә? Тең болады, мына жаққа жазып қояйын, көрінбей қалып жатса, 62.5%. Сонда бізде жауап, В жауабы 37.5. Пропеннің көлемі, этанның көлемі, жи жауабы 62.5-ке сәйкес келеді деп айтамыз екен, жалпы қатты қиын есеп емес, просто не істеу керек, есептің берілгенін дұрыс оқи білу керек, и бұл жерде, конечно, міндетті түрде реакцияның жүруін білу керек екен. Кім, кіммен, қандай жағдайда, қалай реакцияға түсетіндігін. Қоспа көп келіп тұрғой дейді, я, мен бүгінгі, мен тапқан слифтардың өзінде біраз қоспа болды. Еже бізге жетпеген қаншама слифтар бар, я, көтірі сұрақтар бар, біз көрмеген. Бір ғана реакция болады дейді, 24, сәлеметсіп дейді, Темірлан, сәлем, Темірлан, алуа күліп қойыпты, 160 дейді сөйттіреміз, Бекзат Во дейді, ұлпан 68.5, әдемісіз апай дейді, Ринат Рахмет, Ринат қуаныштымын, жанр 37.5, жанр ответ Б дейді, санам В, ұлпан 37.5, сөйт Джеймс, молодцы дейді, жақсы. Бәрінде молодец болдыңдар, пока шыда болсындар бізбен бірге. Бірінші азайтып, сосын үлесін табу керек пе дейді Ерке. Қай жерін азайтып? Мына жерде негізі қаласаңдар, мына көлемді таппай қойсаңдар да болады. Екінші көлемді ше. Сендер бірінші мынаның көлемін тауып алдыңдар ғой 3.36 литрді. Сразу сол 3.36 литрден жаңағы көлемді үлесін жалпы көлемге бөліп таба салсаңдар, таба салып, ары қарай 100%-ден жаңағы пропенге тиесілі массалық үлесті алып тастайтын болсаңдар, как раз өзі этанның массалық үлесі шығады, иә? Солай есептей салуларыңа болады, я болмаса осылай көлемді тауып алып, этан ішінде жалпы көлемнен азайтып, ары қарай оған да омега тең болады деп 5.6 литр бөлінген 8.96 литр көбейтілген 100% деп есептейтін болсаңдар да, екеуінде де бір жауап 62.5 шығады, иә? Сондықтан былай есептесеңдер де азайтып алып, азайтпай сразу есептей берсеңдер де ешқандай қателігі болмайды екен. Окей, түсінікті ма, Ерке? Рахмет апай, осылай уақыт бөліп жатқаныңызға дейді Айдана. Оқасы жоқ, керемет түсіндіресіз дейді Қадыр. Рахмет, қуаныштымын түсінікті болғанына. Апай, эфир сақталады ма дейді Жасұлан. Все понятно дейді, все молодцы. Эфирді мен қазір не біткенсің, мегамаздың ұжымымен сөйлесейін, я, олар қалай айтады, солай жасаймын. Егер сақтауға рұқсат берсе, онда сақтап қоятын боламын. Сосын қайталап тағы да көріп шығуларыңа болады, я? Жақсы, келесі сұраққа көшейік. Келесі бізде былай дейді. Төртінші А топша элементтер. Енді мен ойлаймын, любой химия таңдап отырған оқушы бұны біледі деп. Төртінші топ, оның А топшасы дегеніміз негізгі топша. Мен қазір түсінуді өзгертейін қызылға. Бір минут. Так, красныйымыз қайда. Вот, төртінші топтың А топшасының элементтері. Өңкей сарылар, я, міне, көміртек, кремний, германий, қалайы, қорғасын деген сияқты. Қарайық. Германий. Қалайы. Қайсы бар тағы да бізде?
қорғасын, қалайы, Германия, Крени, көмірдек ешқайсы жоқ қой басқа. Ешқайсын ұмытпадық ба? Вроде қалғандары берілмеген. Осы екі жауап қана, е? Басқа төртінші топ элементтерін көріп тұрған жоқпын. Вроде осы екеу ғана сияқты. Так, жақсы. Келесі сұрақ. Енді бұндай сұрақтар кезде өздерің любойын шығара аласыңдар деп ойлайым, е? Мынау А топша дегендер сарылар, мына көктерінің барлығы бұлар В топша, я болмаса қосымша топша, я болмаса Д элементтер деп аталады. Иә, сондықтан бұларды ажырата алуларың керек. Келесі сұрақта былай дейді. Өнеркәсіпте экстракциялық және де термиялық жолмен алынатын заттың екінші әдісі бойынша дейді. Яғни термиялық жолмен деген сөз ғой, алдымен шикізатты электропеште тотықсыздандырады дейді. Одан кейін оксидке дейін тотықтырады дейді. Алынған зат ақ түсті ылғал тартқыш, оған су қосқандағы тұрақты қосылыстың формуласы және де атауын көрсетіңіз. Бұл жерде сендер білулерің керек мектеп программасында өтілетін күкірт тақырыбын. Не үшін күкірт тақырыбын білулерің керек? Себебі ол кезде сендерге айтылады. Күкірт болады, күкірттен бізге оттек қосып, күкірт оксидін алады SO2-ні. SO2-ні ары қарай оттек қатысында тотықтыру арқылы SO3-ке өтеді, 2-2. Одан кейін SO3-қа ары қарай су молекуласын қоса отырып, H2SO4-ке өтеді. Бұл кәдімгі H2SO4-ті күкірт қышқылын өнеркәсіпте алу әдісінің бірі, бұл кеңінен таралған. Астаным көпшілік жерлерде күкірт қышқылы дәл осындай әдіспен алынады. Үш этап арқылы өтеді. Қазір байқасаңдар осы жаңа ұбыты базаларында көп нәрсені прям қолданылатын жағынан қарастыруға тырысып жүре. Бұрын көбінесе жаттауға беретін біздің кезімізде ұбытыны. Қазір көбінесе сендердің тапсырмалар, тест тапсырмалар, сендерге түсінуге берілген тапсырмалар. Сол үшін сендер бұл жерде білулерің керек еді күкірт қышқылының өндірісі бойынша тақырыпты жақсы білулерің керек еді жауап білу үшін. Яғни бұл жерде бізде жауап H2SO4 күкірт қышқылы бізге как раз дұрыс жауапқа сәйкес болады. Себебі бірінші күкірттен күкірттің 4 валент оксиді алынады, одан кейін ары қарай оның жаңағы 6 валент оксиді алынады, одан кейін барып оған су қосу арқылы күкірт қышқылы алынады екен. Не как раз тотықсандырып оксидіне дейін тотықтырады деп тұр. Алынған зат ақ түсті ылғал тартқыш оған су қосады деп тұр. Тұрақты қосылыс шығады дейді. Және айтып өттім, е, жаңа мысалы глицеринді сұрады ғой, сол кезде 3 атомды спирттен кезде су тартқыш 3 атомды спирт болды. Олардың қасында осы сияқты су тартқыш заттардың қатарында күкірт қышқылы да жатады екен. Бұлар мысалға бетін ашып ыдыстың ішінде қалдырып қойсаңдар, ауадағы ылғалды өз бойларына тартып жинай бастайды деген сияқты, булана бастайды деген сияқты сондай. Так, Нұрсая, түсінікті, эфир сақталады ма дейді. Я, рахмет. Фенофармальдегидтің түсі қандай кітаптың табады бәрі кім әртүрлі айтады дейді. Мен просто фенофармальдегидтің түсі негізінен қоңыр, андай бір қарағай нелердің шайыры болады, ол білесіңдер ма, жалпы таулы орындарда оқушылар болса қарағай шайырының түсі болады. Қоңыр сары ма, какой-то сондай түс негізі, өз түсі. Бірақ вот вопрос, тестте қандай жауаптармен келген екен деген сұрақ. Оны тестта оны сарғыш деп беру мүмкін, қоңыр деп беру мүмкін, қоңыр сары деп беру мүмкін, или қызыл қоңыр деп беру мүмкін деген сияқты әртүрлі жауаптарды дұрыс жауап ретінде сендерге беру мүмкін, иә. Мен оны тест жауаптарын көрмегендіктен дәл осындай жауаппен сендерге беріледі деп нақты айта алмайтын болып тұрмын. Бірақ жалпы түсі қоңыр қызыл, қоңыр где-то сондай, қоңыр сары дейміз ба, или там примерно сондай айналада. Так, апай, қазірге деңгейім 45-27 алып жүрім, 45-45 алуға қанша уақыт кетеді дейді. Мен ойлайым, ол барлығы өзіңе байланысты, күнделікті қанша уақыт айналысатыныңа байланысты. Егер мысалға күнделікті сен химияға прям отырып 2 сағатыңды арнайтын болсаң, мен ойлайым, бір ай жетіп жатыр 45-45-ке жету үшін. Бір ай прям күнделікті 2 сағаттан. Сен ойла, бір айда 30 күн десең, 60 сағатында прям табыжылмай отырып химияға арнасаң жетеді. Бірақ ол 60 сағат просто отыра беру деген сөз емес, отырған кезде эффективті жұмыс жасау деген нәрсе болады, иә, жұмыс эффективтілігі. Эффективті сабақ оқуың керек болады 2 сағат бойы. Так, если таблица болса, оңай болады дейді. Иә, әрине, таблица сендерде ОБТ-да как раз сол жерде болады, иә. Бұл задача дейді. Иә, дұрыс айтады. H3PO4 деп жазып қойды. Апай, ОБТ-ға барған кездегі периодтық кестенің түрі қандай екенін білесіз бе дейді. Ол мына сияқты кесте болады, бірақ көп мәліметтері жоқ мына жердегі. Прям қарасам пустой сияқты. Примерно осы дәл осы кесте болады примерно. Дәл осындай. Ұқсас, осыған ұқсас.
калькулятор кіргізе ме дейді, калькулятор кіргізбейді, калькулятор ОБТ-да компьютердің өзінде, ОБТ тапсыратын компьютердің өзінде бір шетінде период тықып кесе деп тұрады, бір шетінде калькулятор деп жазулы тұрады. Сол калькуляторға басып, сол жерде қолдана бере аласыңдар. Фосфор қышқылы емес па дейді, не сұрақ ақерге түсінбедім. А, жаңағы мына берілген жауапта ма? Қайда кетті? На жерде фосфор қышқылы емес па деп сұрап жатсың ба? Жоқ, бұл жерде фосфор. Фосфор қышқылы тоже бізде су тартқыш зат болып табылады, бірақ бұл кезде фосфор оксидіне... А, дұрыс айтып атсыңдар, иә. Фосфор оксидіне тоже су қосып, фосфор қышқылын алуға тоже мүмкіндік бар. Жақсы. Так. Никодим Кровлов дейді. Какой-то маған арабша бірдемке жазып жатыр. Түсінбедім. Мұнай берші шөлдеп жатырым дейді. Апай, нұсқа талдасақ көмектесе ме дейді. Түсінбедім, ауа қандай нұсқа? Так, окей, мына кісіні жазған түсінбедім. Давайте онда арғарай жалғастыра берейік. Нұсқа талдасақ деген, егер мысалға өздеріңе келген сілифетиптер болса, маған жіберсіңдер, бұйырса тікелей эфирде өстіп жаңа сұрақтар кездесетін болса, сол жаңа сұрақтар талдап тұратын боламыз. Менде пока что қазірге қолымда бар, мендегі жаңа сұрақтар осылар, иә? Келесі былай дейді. 1.4 грамм темір кесегіндегі зат мөлшеріне тең күкірт оксидінің массасы дейді. Қарай қойыңдар, темір кесегіндегі зат мөлшеріне тең. Темір кесегі деген сөз ол как раз темірдің өзі. 1.4 грамм темір дейді. Иә, масса феррум тең болады 1.4 грамм. Енді осының бірінші зат мөлшерін тауып алайық. Омега зат мөлшері феррум тең болады. Зат мөлшері дегеніміз массаның молекулалық массаға қатынасы. Иә, массамыз бізде 1.4 грамм болса, молекулалық массамыз бізде 56 темірдік, 56 грамм на моль. Екеуін қатынасы арқылы біз темірдің зат мөлшерін тауып алуымызға болады екен. 1.4-ті бөлеміз 56-ға, сонда темірдің зат мөлшері 0.025 мольға сәйкес келеді екен. Енді зат мөлшері осыған тең болатын күкірт оксидінің массасы, күкірттің 4 валент, яғни SO2-нің де зат мөлшері қаншаға тең дейді, осы темірдің зат мөлшеріне тең, яғни 0.025 мольға сәйкес келеді екен деген сөз. Енді олай болса, осының массасы деп тұр. Масса дегеніміз тең болады зат мөлшері көбейтілген молекулалық масса. Ол бізде тең болады зат мөлшеріміз 0.025 моль, көбейтеміз күкірт оксидінің молекулалық массасы, күкіртіміз 32, оттек 16, 2, 32, 64, е, сонда көбейтеміз 64-ке, ол бізде тең болады екен 1.6 граммға, ол бізде Е жауабына сәйкес келеді, яғни Е жауабы бізде дұрыс жауап болады деп айтамыз екен. Так, келесі сұрақ былай дейді. Кіші периодта ядро зарядының мәні артқан сайын дейді. Менделеев таблицасында естерінде болса, ядро зарядының мәні деген біз айтқан болатынбыз. Реттік номері, иә? Тең болады. Электрон санына, протон санына, еще ол тең ядро зарядына деп айтқанбыз. Демек, ядро заряды артты деген сөз, реттік номер артып жатыр деген сөз. Реттік номер, я зет деп қояқ. Реттік номер артып жатыр дегенді білдіреді. Олай болатын болса, реттік номер артқан сайын, бұларда сыртқы қабаттағы электрон саны өседі дейді. Сосын, жоғары валенттілігі өседі дейді. Кіші периодта деп сұрап тұр екен. Жоғары валенттілігі төмен дейді дейді. Сыртқы қабаттағы электрондар саны тұрақтанады дейді. Бұл точно дұрыс емес жауап мысалға. Жоғары валенттілік төмен дейді деген тоже дұрыс емес жауап. Бейметалдық қасиеті бәсеңдейді дейді. Кіші период болатын болса, алғашқы мысалға бірінші период деп қарастырайық, например. Или там, давайте екінші период деп алайық мысалға. Бейметалдық қасиеті бәсеңдейді, бейметалдық қасиеті өзгермейді дейді. Металдық қасиеті өседі, металдық қасиеті бәсеңдейді дейді. Кіші периодтар өздерің білетін бізде бірінші, екінші, үшінші периодтар кіші периодтарға жатады. Одан кейін ары қарай 4, 5, 6 периодтар бізде үлкен периодтарды құрайды. Себебі олардың құрамына екі қатар кіретін болғандықтан. Енді қарай қойыңдар, бірінші қатар элементтері бұлар бізде бірінші топ, екінші топтан осылай жалпы 8-ші топқа дейін бөліп қарастыруымызға болады. Бірінші топтан 8-ші топқа арту барысында бұлардың ядро зарядтарының мәні, яғни реттік номер саны артқан сайын, сәйкесінше бұларда бірінші топта элементінде сыртқы қабатында бір электрон, екінші топта екі электрон деген сияқты осылай 8-ге дейін арта бастайды.
Одан кейін жоғары валенттілігі өседі, яғни сәйкесінше сыртқы қабаттағы электрондар саны артатын болса, соған сәйкес сырт валенттіліктері де арта бастайды. Себебі валенттілік электрондар деп отырғанымыз жалпы элементтің ең сыртқы қабатында орналасқан электрондардың басқаларға беру арқылы или басқалардың өзіне қосып алу арқылы максималды 8 мәнге жетуге қажетті электрондарының саны болатын. Демек сәйкесінше ол да бізде өсуге ұшырайды деген сөз. Одан кейін бейметалдық қасиеті бәсіне керісінше бірден 8-ші периодқа қарай, 7-ші периодқа қарай өткенге дейін бұл жерде бейметалдық қасиеттер артып отырады. Өзгермейді деген жауап тоже дұрыс емес. Металдық қасиеті өседі деген дұрыс емес. Егер бейметалдық қасиеті бізде артатын болса, соған сәйкес керісінше металдық қасиеті бәсеңдейді деген қалады. Сонда бізде де A, B және де H жауаптары дұрыс жауап ретінде қалуға болады екен. Бұндай сұрақтардың ішінде мысалға бірден қарап жауап беруге болмайды. Именно осындай точно айтылмаған мәліметтерде шама бар, бірінші полный барлық жауаптарды оқып алыңдар. Содан кейін бірінші қате жауаптарды сіз тастаңдар. Қате екенін нақты білетін жауаптарды бірден сіз тастап отырыңдар. И ары қарай уже сендерде мынау болуы мүмкін. Осы болып қалады ау деген сияқты бірнеше вариант қалады. Солардың ішінен асықпай отырып ойланып белгілейтін болсаңдар, вот сол кезде сендерде көбінесе осындай сомнительный вопростарда дұрыс жаңағы толық балл алуға мүмкіндіктерің болады, иә? Так, мен қазір комментарийді бір қарап шығайын. Бір минут. Апай, бәрі түсінікті. Химиядан дейді, күске көп рахмет дейді. 1.6 грамм EH эфир сақталады ма дейді. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. Так. Келесі, эфирдің әңгімесін 1045 рет айтып тұрмын, я уже. Қазір мен ақылдасамын эфир біткеннен кейін басқа мұғалімдермен. Егер олар сақтауға келісетін болса, онда давайте сақтап қоюға тырысамын. Егер эфирді сақтайтын болсам, міндетті түрде сендерге инстаграмға айтатын боламын, я эфир сақталды или сақталған жоқ деп, жақсы ма? Келесі, 4-ші атоптың электрөткіш элементтері. Байқасаңдар, мен бұны өткенде неге тоже салдым, я слифтардың ішінде өзіміздің парақшаға тоже салған болатынмын биохимияға мазға. Сол жерден қарайтын болсаңдар, мен айттым, ол жерде бізде кремний, германий, қалай бізде как раз жартылай өткізгіштер болады деп айтқан болатынмын. Яғни бұлар бізде жартылай өткізгіштердің қатарына жатады. Мысалға көбінесе біз айтамыз, жаңағы металдарды бізде электр өткізгіш деп айтамыз ғой. Не үшін? Оған себеп бізде металдардағы металдық кристалдық торға байланысты. Себебі металдардың металдық кристалдық торларының айналасында оларда бос электрондар қозғалыста болады үнемі. Осындай бос электрондар үнемі қозғалыста жүреді. Сол электрондар металдардағы электр және де жылу өткізгіштігін қамтамасыз етеді. Осындай сол үшін бізде негізі дұрыс жауаптар бірден қалайы германия деп қорқпай белгілей салуға болатын еді. Себебі олар бізде шала жартылай метал және де металға қарай ақырын ауыса бастайды. Қалайы мен германия болған кезде. Бірақ осылардың ішінде сендер ескеру керек. Оказывается, бізде кремний бейметал болса да жартылай өткізгіштердің қатарына жатады деген. Бұны сендер мектепте кремний тақырыбын өткен кезде ол туралы айтқан болатынсыңдар. Жаңағы тест құраушыларында басты мақсаты сендерге сол который естеріңде қалу керек особый моменттерді сұрап жатыр. Мысалға кремний бейметал болса да электр тоғын өткізетіндігі. Түсінікті ғой, осы сияқты бағана тоже айтылды, иә, сондай нәрселер жаңағы ұшатынды спирт туралы әңгімеде болсын, осы сияқты көптеп кездеседі. Сондықтан когда вот кітап бірдемкемен дайындалған кезде кітапта өте қатты мән беріп басқалардан ерекшелеп көрсететін моменттерін жақсылап естеріңде сақтап алуға тырысыңдар. Олар обязательно әйтеуір бір сендерге келмесе басқа біреуге келуі мүмкін деген сияқты, по-любому ондай сұрақтар тесттерде жиі кездесетін болады, потому что олар ерекше моменттер, соларға көбірек мән беру керек. И келесі бізде текстік сұрақта, мен де бір екі текстік сұрақ тауып алдым келген слифтардың ішінде, ол тотығу дәрежесі бойынша. Тотығу дәрежесі берілгенін оқымай қояйын, өздерің асықпай оқып аласыңдар. Мен түсінгенімде мына сұрақтың текстін берілгеніне қатты қатысы жоқ. Былай дейді. Күкірт оксидінде массалық үлесі күкірттің 40%-ін, оттектің 60%-ін құрайды дейді. Оксидтегі күкірттің тотығу дәрежесі. Демек, күкірт оксидінің қайсысы екенін табуымыз керек, біз білеміз, күкірт оксидінің SO бар. SO2 бар, SO3 бар, және де SO болуы мүмкін. Енді осы жерде күкірт 40%-ті, оттек 60%-ті құрайды. Давайте бірінші мысалға, например, просто SO2-нің массалық құрамындағы оттектің массалық үлесін есептеп көре салайық. Ол тең болады, оттек 32, күкірттікі 64. Олай болатын болса, көбейтеміз 100%-ке. Бізде 50%, неге ол как раз 2-ке қысқарады екен. Онда SO3-тікін көрейік. Омега оттектік SO3-тің құрамында. Оттегіміз бізде 48, 16 үшке көбейтеміз, бөлеміз 48 қосылған 32. Сонда қанша? 70, 80 ба, көбейтеміз 100%-ке. Дұрыс есептедім ғой,
Так, 48-ді бөлеміз 80-ге, о, бізде 0,6. 100-ге көбейтетін болсақ 60%. 30-ге құрайды екен, демек 30-ге 60% болса, қалған күкіртіміз 40% деген сөз. Яғни бізде как раз SO3-тің құрамындағы күкірттің тотығу дәрежесін сұрап тұр екен. Оксидтердің құрамында, білесіңдер, оттек әрқашан -2 тотығу дәрежесін көрсетеді. Олай болса, мына қосылыстың құрамында күкіртіміз бізде 6 валентті болып тұр, себебі O3. 3, 2, 6, яғни күкірт 6 валентті болып тұр ма? Демек, тотығу дәрежесі 6 деген сөз, және тотығу дәрежесі плюс 6 болады, себебі қасындағы оттек итак минус тотығу дәрежесін көрсетіп тұр, я? Сонда бізде дұрыс жауап как раз С жауабы дұрыс жауапқа сәйкес келеді деп айтамыз екен. Жақсы ма? Келесі сұрақ былай дейді. Негізгі топша бейметалдарының реттік саны артқан сайын не артады дейді. Негізгі топша бейметалдары деп отырғанымыз бізде жаңағы мысалға фтор, хлор, бром, йод деген сияқты қатарларда қарайтын болсақ, мысалға ең бірінші кездеседі бізде 4-ші топтан басталады, я, көміртек ары қарай кете береді. Солар бізде бейметалдарға қартады. Енді осылардың реттік саны артқан сайын тотықтырғыштық қабілеті, электр терістілігі, тотықстандырғыштық қабілеті, бейметалдық қасиеті және де электрон тартқыштығы дейді. Егер мысалға олардың бейметалдық қасиеті артатын болса, я болмаса электрон тартқыштығы артатын болса, я болмаса тотықтырғыштық қабілеттері бұлардың барлығы артатын болса, бұлардың барлығы бір мағынаны беріп тұр. Электр терістілікте тура сондай. Ең күшті электр терістілік бізде фторға тән. 4-ке тең. Демек, фтор ең күшті бейметал деген сөз, ол ең күшті электрон тартқыш деген сөз, және де ең күшті тотықтырғыш деген сөз. Яғни міне А, В, Д, Е жауаптарындағының айтып тұрған барлығының мағынасы біреу. Түсінікті ғой. Осы нәрсені түсініп алу керек, сол кезде бізде қалатын жалғыз дұрыс жауап сонда тотықсыздандырғыш қабілеті артады. Себебі тотықсыздандырғыш қабілеті бізде реттік жаңағы реттік сан артқан сайын деген сөз, ол жоғарыдан төмен қарай кете береді деген сөз. 1, 2, 3, 4 деген сияқты, я? Демек, жоғарыдан төмен қарай бізде тотықтырғыштық қабілеті кеміп, тотықсыздандырғыштық қабілеті артады, және де керісінше төменнен жоғары қарай болса, ол кезде тотықтырғыштық қабілеті артатын еді, я? Демек, бізде как раз дұрыс жауап жоғарыдан төмен қарай реттік номер артқан кезде, бұларда да как раз тотықсыздандырғыштық қабілеті артады деп айтамыз екен. Түсінікті? Так, мен қазір комментарий тағы бір оқып шығайын. Так. Ота периодтық кесте алып кіруге болады ма дейді? Болмайды уже алып кіруге. Комптың өзінде болады, сумен ғана қолданыламыз деп жатыр жанр. Жақсы, даже калькуляторда болмайды. Тек ручка и шоколад, суды ғана өзімен алып кіре аласың дейді. Жақсы. Жеңіл болды ма қаңдар роботы? Барғандар болса, плюс 6. Кім қанша алды дейді, әлі көбі кірген жоқ. Февральда кіреді, наверное, бас жағында. Есікке тапсыратындар бар ма? Тотықсыздандырғыш С деп жазып қойып. Тағерке жақсы, молодцы. Так, уже сағат 8-ден кетті. Біз уже где-то 1 сағаттай сендермен қаңтар ұбытысының базасын талқылап тұсадық, я? Барлықтарында жарадыңдар, барлықтарын молодцы. Менмен бірге до конца отырғандарыңа рахмет. Эфир барлығы түсінікті болды ма? Жалпы эфир бойынша сұрақтарың болса жаза қойыңдар. Түсінікті болса тоже өз ойларыңды жаза кетсеңдер болады комментарийге. Если вам не жалко өздеріңді. Жақсы. Так, сұрақтарың болса жаза қойыңдар. Мен қазір 1-2 минут күтейін сендердің жазғандарыңды. Так. Сосын, пока сендер жазғанша айта кетейін, бұйырса біздің келесі 45-ші шағын басталғалы жатыр, я, ол бізде ақпанның 9-ында басталады. Егер өз балдарыңды көтергілерің келетін болса, қаңтар ұбытысында алған нәтижелеріңе өздерің көңілдерің толмайтын болса, қорықпай бізге курстарға келіп қатыса берулеріңе болады, я, бұйырса сендер көмектесетін боламыз. Солай. Жақсы. Так, рахмет апай, үлкен апай, керемет, тест талдау болды дейді, рахмет апай, я, көп рахмет, сұрақ жоқ, түсінікті, рахмет апай, керемет дейді, жақсы, барлығы түсінікті болғанына қуаныштымын, бәрін жазып жатырмын сізбен бірге дейді, Айдана, молодец, жақсы, түсінікті болды, көп рахмет дейді, Жанур, телеграм каналдарыңыз бар ма дейді, Бауыржан, телеграм канал бізде Мегамаз деп жазсан шығады, биохим бойынша телеграм каналымыз бар. Так, күшті түсіндіресіз, өте керемет болды, апай, рахмет дейді, нағанна қуаныштымын, органикалық химия кемеген ба дейді, қайда қарап отырдық, бекарыс десең, я?
органикалық химияны неше себін шығардық құлжы? Біраз есеп шығардық, теория болды, солардың бәрілігінде органикалық химия болды. Сіздің нұсқа талдаларыңыз қат көмектесіп жатыр, деді көп кезіме, қуаныштымын. Сендерге пайдалы болғанына, прималар тағы қай күндері болады, деді. Мен бірсі бірсі күні жасайын ба деп ойлап отырмын, но пока не точно. Егер жасайтын болып жатсам, міндетті түрде сендерге хабарын беріп, группаға ссылка жіберетін боламын. Уже бітті ма, деді, я бітіріп жатырмыз. Түсінікті рахмет, 21-ші сұрақ болды, дейді, жақсы, молодцы. Бәрі түсінікті болды, рахмет, апай, апай, рахмет, түсінікті болды, супер, ертеңнен тапсыратындар удачи вам, рахмет сізге. Все, жақсы, онда давайте барлықтарына бүгінгі эфирға қатысқандарыңа рахмет. Сендермен бірге осы эфирда тест алған өте қуаныштымын. Келесі эфирларда кездескенше біздің инстаграм парақшамыз Биохим Мегамазға жазылып қойыңдар. Видеомызға коммент лайктарыңды аямай басып жазып кетіндер. Давайте онда всем пока. Барлықтарыңа алдағы қаңтар ұбытысында, мамыр, маусым ұбытыларында. Барлықтарыңа тек қана сәттілік тілеймін. Әркім өздерің қалаған оқу орындарына грантқа түсіп, өздерің қалаған балл алып, жақсы бір елімізге пайдалы маман иесі болуларыңа тілектеспін. Олай болса, давайте, всем пока, сау болыңдар!